Сәлем, достар! Сәлем, сәлем, достар! Біздің каналға Қош келдіңіздер! Бізде бүгін қандай видео? 24 сағат тырнақпен. Иә, бізде мынандай, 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 в общем, мынандай тырнақтар алып Екеуі келдік. бірдей, екі. Мына екеуі бірдей ма? А, қарамаппыз ғой. Осындай тырнақтар, мынау жабыстыратыны, мынандай тырнаққа, в общем, мынау клей сияқты ма, сондай ғой. Ал мынау не? Так, мынаның ішінде ше, не бар? Клеймен бар. Қазір біреуін ашайық. Ашшы. Мынау, мыналарды ашсаңдаршы, короче, мынаны. Мінекей. Ей, Мынау. клей жоқ екен. Міне клейі, міне Өзінің клейі болады. тырнақтары. Короче, осыларды қазір жабыстырамыз да, сонымен бұлар қалай жүретінін көреміз. 24 сағат Еще бізге тырнақпен. задание қою мүмкін. Иә, жазу жаздырамыз деген сияқты ше, сондай тырнақпен қазір көреміз. Давайте жабыстырайық, ашыңдар. Мен. Таңдаңдар бірінші, кім қайсысын жабыстырады? Мен осыны жабыстырамын. Мен мынаны Мынандай жабыстырамын. Қоңыр да бар. Альфия розовый таңдап тұр. Мама, клеймен жабыстырасың ба? Жоқ, бірінші мынамен жабыстырайық. Егер мынамен болмайтын болса, клеймен жабыстырамыз, иә. Достар, мынаны қараңдар, мына тырнақты. Мәссаған, дұрыстап тұршы қолыңды. Әзірге осы үшеуі жабыстырдық. Қазір полный жабыстырғасын көреміз, иә, қандай болатынын, иә. Менікін әлі жабыстырамын. Альфия, Раянанікі енді жабыстырамыз. Альфия, тырнағыңды көрсетші. Бір қолын біттік Альфияны. Ойбой, қара, тырнағын қараңдар, ужас! Бұнымен қалай жүретінін көреміз қазір. Осымен 24 сағат жүре ала ма екен или даже 2-3 сағаттың өзінде түсіп қалатын шығар мына тырнақтар. Ойбой, достар, біз Раянаның бір қолын біттік. Кән, бүйтші. А, көрсетсей, көрсетсей. Жоқ, бүйтіп көрсетсей, кән. Ойбой, екеуін ай, мә, қолдары қап қара ғой, қолдары қап қара. Қазір екінші қолын жабыстырамыз, сосын кейін екеуіне бүйтемін. Қазір екеуін жабыстыртып аламын да полный, сөйтемін дағы, сумкаларын аштыртамын, сумканың ішінен бірдеңе алғызтамын, сосын кейін жазу жазғызамын, сотка шұқылатамын, еще соткаға маған сообщение жазғызамын. Қазір көреміз, иә. Достар, тырнақтарын жабыстырып болдық. Қазір екеуіне ше уже тапсырма берейін деп тұрмын да. Мына тырнақтарды аналардың ішіне салып жинаңдар. Біртіндеп па? Білмеймін, біртіндейсіңдер ма? Екі. Мен саламын. Кән. Мен сен саламын. Альфия, сен. Так, Альфия, сен сен салатын. вообще Мынаның бәрі ұнайсың. сенікі. Мына артылған тырнақтар ғой. Давай, жинаңдар. Ал, Раяна, жинашы. Ұстай алмай сал бәрін. Альфия вообще, қолын қарасай. Екеуін қарап, тамашалап тұрайық. Давай, Раяна, пысықтығын қара. Біреуі қалып кетті. Аха. Альфия ұстай алмай тұр, Альфия ұстай алмай тұр. Раяна, аха, сал. Күле сала салшы. Сала сал. В общем, жинап, қалай болса да жинасаңдаршы. Мынау жаңағы клейлерінен 12 штук болады екен, сол екі екеуден қалды, қалғандарының бәрі кетті. Жабыстырды. Альфия әлі отыр. Қойдым мен. Ответь қойсай. Раяна, соткаңды алып келші, бар, жүгір. Соткаңнан қазір маған СМС жазасыңдар, сообщение жазасыңдар маған. Раянада сотка бар да, біздің андай несімен, номерімен да, сол маған ватсапқа жазады қазір. Альфия әлі жинай алмай отыр ғой. Мынаны зорға жинады екеуі кезек кезек енді. Давай, маған телефонды ашшы, қойсай жерге. А, телефонды алды. А, сөйтіп маған қаратсай, көрсетші, кәне. Аха, қаратсай. Қазір, міне. Аха, енді маған жаз. Жерге қойсай, жерге қойсай. Аха, маған жаз. Мама деп жаз. Жаз. Қиын болып. Мама. Аха. Мам дедің ғой сен. А, өзі сөйтіп жазады маған, мам деп. Қалайсың деп жаз. Өлә. Аха. Еще менікі өйстіп өйстіп тұрамын ғой. Аха. О, бұл нені пайдалана салды ғой жаңағы. Аха. Қалайсыз? Давай, Альфияға бер енді. Өлә, мама. Альфия, мамау деп жазшы. Давай, жаз. Жаз. Не дедің? А, жаза алмай отыр. По. Мынау еще қолы дірілдеп жатыр ғой. Аха, ма. Аха. Мен сияқты жасасаң. Мамау. Жоқ, мен мамау деп жаз дедім ғой. Мамау де. Мамау. У. О, жазды. Жібер енді. Қайсысын жібереді? Молодец. Мен тағы жазайын. Бұл заданиядан екеуі де құтылды. А, қалайсыз деп жазшы. Мхм. Тағы жазайын. Жаз. Қны басып тұрасың. Жоқ, қалайсыз деп жаза Қына. бер. Қырын. Х жоқ, Қ Қны деп басып жаза бер. тұрасың. Басқа Ей, бір жоқ. Қны баса салшы. Қалайсың? Ол басқа нәрсе басып отыр ғой. Давайте, мақұл, жазамады. Не қылайық? Сурет салыңдаршы, сурет дәптерлері тұрады қастарыңда. Сурет салайық. Екінші задание. Давай, сурет салыңдар. Ананы ашып алыңдар. Мхм. Аш. Мхм. Ой. Әкемге алсам. Тырнаққа қатты қызығатын еді, енді қызықпайтындай қылып жібердім ғой деймін. Давай, ашыңдар, сөйтіп сурет салыңдар. Міне оранжевый давай. Мхм. Сен жаңа қол, міне қоңыр. Ал, алыңдар. Бағана салып отырғанымыз осы сосын. Астын көтерсе, ана астында да бар еді. Видео түсіреміз деп ойлап қалды ғой. Аха. Иә. Иә, бағана сурет салып отырған ғой, қоя тұрыңдар, тырнақ жабыстырып алайық дедім да мен. Аха. Не салып жатсыңдар негізі? Аю анандай. Аха, давай салыңдар, салыңдар. Уэла. Мен ұстай алмай жатырмын. Давай салыңдар. Ойбай. Мхм. Ойбай. Қайта мен ыдысын бәрін бағана өзім жуып қойыппын ғой, ыдыс жуғызуым керек еді. Мхм. Енді главное алып алсаңдар, сурет салу оңай шығар, иә? Оңай ма? Жоқ, қиын. Маған оңай. Мхм. Мынау маған оңай деп жатыр. Өлә. Енді сурет салу бір қаламды ұстап алса болды ғой, енді оңайлау сияқты. Сурет нормально, сурет салуларың, иә? Сотка жазу қиын болды. Кешке қонаққа барамыз, әлі сояққа барады тырнақпен. Шошып кететін шығар туысқандар. Тырнақтарын көріп. Өле маған немене жабыстырма. Достар, екеуіне келесі тапсырма. Мынаның ішінен влажный алу керек. Ал давайте Раянадан бастаймыз. Бір влажный ал ішінен. Кән. Мхм. Ішінен влажный ал. Ал, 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 ал. Кән, ал. Ала алмай тұр. Ал. Түсіп қалайын деп тұрмын. Түсіп қалмасын. Мхм, түсіп қалса түскен күйі жүресің сөйтіп. Давай, Альфия, сен алшы кән. Берші, Альфияға берші. Ана аям Раяна ала алмай жатыр. Сен ал енді. Ал. Ана, о, біреуін алды. Мхм. Мен бағана шамалы Қолыңды сүрт енді. Келесі, ой, ана оңай болып қалды, иә. Давай, жабыңдар енді. Альфия молодец, Альфия алды, Раяна ала алмай қалды. Айттым оңай деп. Оңай дедің бе? Мхм. Достар, Альфияға тапсырма. Альфияны спортивкін киіп, несін, замогын өзі сыдыру керек. Давай, ки ал. Өздеріне күшті қызық болып жатыр. Давай, ки. Мхм, мхм. Бірінші басын киген емес, қолыңмен кисей. Мхм, бүйтіп аламын деп тырнақты. Түсіп қалайын деп тұр ғой өйткені. Ой, молодец. Мхм. Келесі жағы. Келесі жағын кет. Мхм. Аха, енді замогын сыдыр. Давай, давай замогын сыдыр. Не түсті? Қалтасынан бірдеңе түсті. Давай. Мына спортивканы бағана далаға киіп тастаған ғой. Кірлетіп тастапты. Бізде әлі күн салқын, иә, далада, иә. Жаңбыр бітпей жатыр. Кән. Мәссаған. Молодец. Кән. Ой, әлі бітпепті, молодец деп қоямын. Кән, сыдыра аласың ба? Давай, давай, давай. Сыдыра алмай, сыдыра алмай, замогын сыдыра алмай отырамын. Мама бағана Қараңдар қазір, қара, тырнағын қара. Тырнағын қараңдар. Аха. Достар, сендер комментарий жаза кетіңдер, тағы қандай тапсырма орындатайық бұларға? Қандай тырнақпен? Әлі бізде екі түрлі тырнақ бар жабыстырылмаған, иә? Иә. Әлі екі түрлі тырнақ бар. Біреуі осындай, біреуі басқаша. Иә. О, молодец, тапсырманы орындады. Енді шеш, Раяна сенікін жауап берсін. Шешші. Замогын шешіп таста да. Аха, енді Раяна сен істе. Сен жабыстырып, жабыстырып бер. Аха. Бірақ біреудікін істеу оңай шығар, иә? Оңай емес пе? Қазір көрейік. Давай істе. Тырнақтарымды жабыстырып. Мхм. Просто бұларға ыдыс жуайық десек ше, ана наклейканың, ненің клей ажырап кетуі мүмкін да, сол үшін ыдыс жуғыза алмай жатырмын. Бірақ мен ыдыстың бәрін бағана өзім жуып тастадым да. Давай. Істеп тұр. О, молодец, істеді. Мхм. Келесі тапсырма, қазір мен ойластырып алайын, тағы да тапсырма Бағана береміз бар оларға. емес па, мен телефон көріп отырғанмын. Сол кезде бүйтіп істеудің өзі қиын болды ғой. Бүйтіп істеудің өзі. Екеуіне келесі тапсырма. Кәне, ана қолдан Қиын болайын жаңағы деп салған тұрған сияқты. нелерін, аюларын қиыш деп жатырмын, бастарын қиып алыңдар деп жатырмын. Мына екеуінің айған салған аюларын түрін қара, соны қиыңдар ал енді. Ей, Альфия, Қысқартыңдар. өзіңдікін алсай. Альфия сумкасын аша ала ма екен? Бүйтіп ала салайын ба? Мгм. Жоқ, болмайды сияқты. Міне, кеттік, аламыз. Алыңдар, ал, ал. Қысқарт енді, Альфия, пеналыңды аш. Мынаның бәрі өзінен өзі тапсырма болып жатыр ғой. Мен айт, әшейін қайшы ал десем, тапсырма болып жатыр ғой. Міне, достар. Аха, сен қия бер, аха, анау несін аша берсін. Басын домалақтап қиып алсаң да жетеді. Ойбай. Давай, давай, қия бер, қалай болса да қия бер. Ойла, достар. Өтірік, өтірік қиып жатырмын. Оңай болды. Бұл енді, бұл тапсырма оңай екен, иә? Екеуі де қиып жатыр. Қиын болды, қиын. Қиын, қай жері қиын? Қиып жатсың ғой. Біртүрлі қиын болып жатыр. Біз бұлардың ше, андай джинсы шалбарлары резиновый екен ше. Егер мен джинсы шалбарларым түймемен болған кезде, мен соны істетіп қоятын едім сендерге. Ол сол қиын тапсырма болатын еді. Кәні, көрсетіңдерші қиғандарыңды. Вроде нормально, оңай болып жатыр екеуінікі де. Маған Тағы қиын қандай болып тапсырма жатыр, жазасыңдар, достар? қиын. Комментарийға жаза кетіңдер тапсырмалардың түр түрін, иә. Қандай Сендер де тырнақ жабыстырғың келіп жатса, Алып Иә, алып, сіздер де жабыстырып көріңіздер дейді, достар. Қалай? Еще задание. Задание істеп көріңіз. Ата-аналарыңыз задание қойсын. Иә, Сонда задание қиын істеп болады. көріңіздер дейді. Қалай болатынын көресіздер деп жатыр, иә. Өле, Альфия достар. қырықты. Қарасаңыздаршы, мен қырықтым уже. Кәне, Альфия да қырық қойды. Альфиянікі, мынау Даянанікі, вау, күшті. Біртүрлі қиылып қалды. Келесі тапсырма: мына шашқандардың бәрін жинаңдар. Не, шашқандарын жинаңдар. Ана влажныйды жинаңдар, одан кейін ана қағаздарыңды мусорға тастаңдар. Мына жерде жаңа тырнақтың андай нелері бар, жаңағы наклейкасынан шыққандары бар, соның бәрін жинаңдар. Келесі тапсырма осы. Салыңдар. Замогын жауыптар пеналдарының. Тырнағынан айырып қалуым ғой деп қорқып жатырмын. Айырылмайсың, жап. Молодец, тапсырмаларын күшті орындап шықты, иә. Вроде тырнақ, ұзын тырнақпен қалай екен, айтпақшы? Жоқ. Қиын екен, иә. Альфия қайтпай ма? Райана, қиын, иә, негізі? Негізі өте қиын. Ал маған Бұлар. оңай болды бәрі тапсырма. Бәрі оңай болды ма? Маған қиын болды. Альфия қайтпайын деп тұр ғой, общем, жабыстырған, жабыстырған деп тұрған сияқты ғой, иә. Мыналар әлі мына жерді жинап отыр. Біз видеоға пока демеппіз ғой деп жатыр. Біздің осымен видеомызды аяқтайық, иә, аяқтайық. Бізге Всем лайк лайк бас, бас, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем пока!